Армысыздар, эфирде жаңалықтар қызметі. Студияда Еркебұлан Нұрпейісов, алда көретіндеріңіз. Ресейде орын алған лаңкестік әрекеттен кейін Қазақстандағы мәдени және спорт білім беру нысандарында қауіпсіздік шарасын күшейтіп, олардың құрылысын мемлекет бақылауына алу керек. Мәжіліс депутаты Айдос Сарын үкіметті Мәскеу түбіндегі Крокус Сити қолдағы қайғылы оқиғадан сабақ алуға шақырды. Кешеден бастап Орал қаласында жергілікті жердегі төтенше жағдай жарияланды. Бұл туралы қала әкімінің орынбасары Жандос Дүйсенғалиев мәлімдеді. Кешкі жаңалықтарда толығырақ. Бүгін халықаралық театр күні. Осыған орай республикамыздағы ең ірі өнер ордасы Асыл Арман музыкалық қойылымын сахналамақ. Театр күні қалай өтті? Бұл жөнінде сәлден кейін мен Айдос Мәлікұлы айтамын. Ресейде орын алған лаңкестік әрекеттен кейін Қазақстандағы мәдени және спорт білім беру нысандарында қауіпсіздік шарасын күшейтіп, олардың құрылысын мемлекет бақылауына алу керек. Мәжіліс депутаты Айдос Сарым үкіметті Мәскеу түбіндегі Крокус Сити холдағы қайғылы оқиғадан кейін сабақ алуға шақырды. Көрші Ресейде орын алған теракт құрбандарының саны 139 адамға жетті. Еске сала кетейік, 22 наурызда Мәскеу түбінде Крокус Сити холға концерт кезінде террорлық шабуыл жасалып, ғимарат өртке оранды. Салдарынан бейкүнә адамдар қаза болды. Теракт жасады деп күдік келгендер бірден қолға түсті. Әлеуметтік желілерде олардан жауап алу сәтінен видео кең тарап жатыр. Қазақ билігі бірден терроризмді ақтауға болмайтынын мәлімдеді. Бейбіт тұрғындарға қатысты қатыгез қылмыстық зорлық-зомбылық әрекетін айыптаймыз деген президенттің ұстанымын мәжіліс депутаттары да қолдаймыз дейді. Көрші елдегі жағдайдан соң мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев қауіпсіздік кеңесінің жедел отырысын өткізіп, онда құқық қорғау органдары мен жергілікті атқарушы органдардың жұмыс жоспарлары, сондай-ақ төтенше жағдайларда олардың қызметін үйлестіру мәселелері қаралғанды. Депутат Айдос Сарым үкімет басшысына жолдаған сауалында Ресейде орын алған қайғылы оқиғадан сабақ алуды талап етті. Бұл орайда Олжас Бектеновке салынып жатқан мәдениет және спорт нысандарының құрылысына мемлекеттік бақылауды күшейтуді ұсынды. Қауіпсіздік мәселесін қамту үшін барлық мәдениет, спорт және білім ордаларына тосыннан тексеріс жүргізу керек дейді ол. Бірақ дегенмен осындай жағдайда менің ойымша оны тосыннан тексеру, олардың қауіпсіздік шаралары, оның ішіндегі азаматтардың, мысалы үшін, кемпір шал емес, қыздар емес, кәдімгі ер азаматтар отыратын, қадағалайтын сондай мәселелердің бәрін қайтадан қолға алу керек деп есептейміз. Ол мәселе тек Ресейде болды. Енді тек қана осыдан кейін бір-екі ай ғана жұмыс істейтін емес, ол жүйелі жұмыс керек. Сондықтан жаңағыдай сауал жасап жатырмыз. Мәжіліс мен республика көлемінде мәдени, бұқаралық және спорттық іс-шараларды өткізу мен реттеу алгоритмдерін қайта қарап, оларды ұйымдастырушылар мен құқық қорғау органдары мен төтенше жағдайлар қызметінің өзара әрекеттесу тетіктерін неғұрлым нақты белгілеуді ұсынды. Сондай концерт залдары мен спорт нысанында төтенше жағдайларға қатысты нақты жоспарлардың барын, онда кәсіби қызметкерлер жұмыс істеп жатқанын бір тексеру қажет дейді. Себебі елімізде күзет қызметтері төменгі жалақыға зейнет жасына жеткен адамдарды алып жатады. Мектептерде, ауруханаларда көптеген жағдайда енді әйел адамдар отырады, олар мысалы үшін қаншалықты озбырларға, тіпті террорист демейік, тентектің өзіне қаншалықты мысалы үшін жауап бере алады. Сол сияқты мәселелерді қайта-қайта көтеріп жатырмыз. Осы жекеменшік қорғау ұйымдары туралы заң жобасы келіп түсті. Соның аясында бұл мәселелерді бөлек қояйын деп отырмыз. Қазақстанда 200 мыңға жуық жаңа қарауыл бар. Олардың сапасы, мысалы шын айту керек, көптеген жағдайда 70 мың, 80 мың теңге алып жатқан адамдар. Олар қандай қауіпсіздікті қамтамасыз ете алады деген мәселе бар. Сондай-ақ адамдар ең көп баратын мәдени спорттық ғимараттар мен залдардың терроризмге қарсы, өртке қарсы және өзге де қауіпсіздігі олардың қажетті сигналдық және өртке қарсы жабдықтармен қамтамасыз етілуі тұрғысынан аудит жүргізуді де ұсынды. Әселім Қалкен, Ахмедияр Алиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Ақорда Астананың бұрынғы әкімі Алтай Көлгіновтің жаңа қызметке тағайындалғанын мәлімдеді. Мемлекет басшысының жарлығымен Алтай Сейдірі Көлгінов Қазақстан Республикасының Эстония Республикасындағы төтенше және өкілетті елшісі лауазымына тағайындалды делінген ресми құжатта. Ал бұрын осы қызметті атқарған Нұрлан Мұсатайұлы Сейтімов Қазақстан Республикасының Эстония Республикасындағы төтенше және өкілетті елшісі лауазымынан босатылды. Көлгінов пен Ақжайық өңірі етене таныс, өйткені 2012-2013 жылдары Батыс Қазақстан облысы әкімінің орынбасары қызметінде болды. 2013-2016 жылдары Орал қаласының әкімі, 2016-2019 жылдары Батыс Қазақстан облысының әкімі қызметтерін атқарды. 2019 жылдың маусым айынан бастап Астана қаласының әкімі болды. 2022 жылы 9 желтоқсанда Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары лауазымына тағайындалып, бұл қызметті 2023 жылғы 8 маусымға дейін атқарды.
Жалғастырамыз, еліміздің бірнеше өңірінде су тасып, елді мекендер судың құрсауында қалды. Батыс Қазақстан облысында төтенше жағдай жарияланса, қалған өңірлер еріген қардың суынан қорғанумен әлек болып жатыр. Ақтөбе, Қостанай, Батыс Қазақстан, Атырау, Абай, Қарағанды, Павлодар, Ақмола облыстарында су тасыды. Көктемнің әлегіне түсіп жатқан халық үйіне дейін кірген судан қорғана алмай жатыр. Қостанай облысының Екідің ауылының тұрғындарынан келген мына бейне түсірілімде ауыл малы суға кетіп жатқанын көресіз. Ауыл тұрғындары үйіне кіре алмай дамбыда қонып шыққан. Тіпті үйлері суға ағып кеткендер панасыз қалды. Жердегі тоң жібімей, еріген қар суы жерге сіңбей жолдағыны шайып кетіп жатыр. Тіпті жол екіге бөлінгенін көріп отырмыз. Халық уже республиканский Павлодар трассаны жабуға бекінді. Астанадан шығатын жағын. Ал Астанадан 15 шақырым жердегі Ақмол облысына қарасты Қоянды ауылының тұрғындары кеше түнде Астана-Павлодар тас жолын жауып тастады. Су басып жатқан ауыл тұрғындары әкімдіктен көмек талап етті. Қоянды ауылының тұрғындарының айтуынша үйлеріне дейін су кіріп кеткен. Ауылдың 80% суда қалған. Әкімдік тарапынан судан тазарту жұмыстарын жүргізуді 3 күн бойы сұрап келген олар амалы таусылғасын жолды жабуға мәжбүр болған. Әлеуметтік желіде тараған видеодан көргеніміздей тас жолда тұрған халыққа полиция келіп оларды таратты. Оқиға орнына Ақмол облысының Целиноград ауданының әкімі келіп қосымша көмек жіберіп, ауылды судан тазалаймыз деп уәде берді. Дегенмен ауылда жағдай бүгінде толық шешілмеген. На сегодняшний день у нас ситуация в селе Қоянды остается стабильно сложная. Дәл қазір Қоянды ауылындағы жағдай әлі де қиын, бірақ бақылауда. Еріген қар суынан тазалау үшін Ақмола мен Астана төтенше жағдайлар департаменттерінен күш тартылды. Жергілікті билікпен де бірлесіп жұмыс жүргізіп жатырмыз. 76 жеке құрам, 17 техника және тағы да су соратын техникалар жұмыс істеп жатыр. Әлі де ауылда қиын жағдай сақталған. Көктемнің тосын сыйына жергілікті билік дайын болмағанын қазіргі орын алған төтенше жағдайдан көріп отырмыз, дейді депутаттар. Жылда қар еріп, өзендер арнасынан асып тасиды. Бұл әкімдіктер үшін тосын сый деп айта алмайсыз. Неге ел әбігерге түсіп, тұрғындар баспанасынан айырылып, күн бағып отырған малын жоғалтып жатады? Су ағатын арналардың жоқтығы, немесе олардың өткізу мүмкіндігін шектеулігі, немесе олардың тазаланбауы осындай жағдайларға әкеліп отыр. Барлық мына гидромет төтенше жағдай министрлігі алдын ала хабарлап айтты. Кеше наурыз айының алдыңғы күндерінде де осы қазгидромет арнайы брифинг жасап, мәліметтер берді. 400-дің үстінде елді мекендер, 200-дің үстінде елді мекендер, әр облыста қандай елді мекендер, қандай жаңа өзендерде осындай жағдайлар болатынын бәрін алдын ала айтқан. Жергілікті билік соған дайын болу керек. Депутаттың айтуынша жылда орын алатын су тасқынында өз жұмысында ағаттық жіберген әкімдіктер мен құзырлы орын басшыларын жауапқа тартуды күшейту керек. Ол жыл сайын қайталанатын жағдай ғой енді. Кейбір жылдары қар көп түсе, кейбірі аз түсе, дегенмен де бұл жыл сайын қайталанып отырады. Қай жермен олардың жаңа тасқын сулардың жүретіні белгілі. Қай жерлерге бөгет салу керек, қай жерлерге арық салу керек, қай жерді уақытында тазалау керек, қай жерлерге дамбы салу керек дейтін мәселені жергілікті билік жақсы біледі. Енді үкімет жаңадан келген осы үкімет шара қолдану керек деп мен ойлаймын, қатаң шара. Абай облысының Аягөз ауданында 3 адам суға кетіп, оларды іздеу жұмыстары жүргізіліп жатыр деп хабарлайды облыс әкімдігінің баспасөз қызметі. Абай өңірінде де су тасып, елді мекендерді су басып, жолдарды шайып кеткен еді. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Оралда табиғи сипаттағы жергілікті деңгейдегі төтенше жағдай жарияланды. Бұл туралы қала әкімінің орынбасары Жандос Дүйсенғалиев мәлімдеді. Сонымен қатар ол табиғи апаттан зардап шеккендерге мемлекеттен өтемақы төленетінін де мәлімдеді. Толығырақ алдағы сюжетте. Әкімдік мамандары таратқан мәліметтерге сүйенер болсақ, жаңбыр және қар суын соруға арналған 100-ден аса техника бүгінгі таңда жұмыстануда. Шамамен 10-нан аса тұрғын үйдің иесі үйлерін суға кеткендігі туралы ақпаратпен бөліскен. Сонымен қатар Орал қаласында 3 әлеуметтік нысанның жертөлесі суға кеткен. Орал қаласында жергілікті жердегі төтенше жағдай жарияланғандықтан зардап шеккен тұрғындарға мемлекеттен қажетті деңгейде көмек көрсетілетін болады. Тек заңды құжаттары болуы тиіс. Қазір қалада жағдай қалыпқа келе бастаған, бірақ тұрғындардан 1000-нан аса өтініш түсіпті. Жергілікті деңгейдегі төтенше жағдайда үйлеріне су кірген тұрғындар әкімдікке келіп өтемақы алу үшін құжат тапсыра алады. Қала әкімінің орынбасары Жандос Дүйсенғалиев мәлім еткендей, облыс орталығындағы арық жүйесінің жағдайы көңіл көншітпейді. Толықтай жүйені қалыпқа келтіру үшін миллиардтаған қаражат қажет. Барлық қаланың көшелеріне негізі арық жүйесін орнатуымыз қажет. Біз оны мақсатта қойып жатырмыз.
Дегенменде соңғы 5 жылда біз жылма-жыл 100-150 миллион теңге көлемінде арық жүйелеріне қаржы бөлеміз. Арық жүйесін салу, жүзеге асыру бұл аз қаржыны, көптеген қаржыны қажет етеді. Мысалы деген кеше салыстырма түрде айттым ғой, бір жол салатын болсақ, яғни 100 миллионға жол салатын болсақ, оған жанына арық жүйесін енгізетін болсақ, екі жағынан онда сол жолдың сметаға сәйкес көлемі 100 миллион емес, 150-170 миллионға шейін көбейеді. Сәйкесінше біздің қазір қаламызда приоритеттерімізді ескере отыра арықты толықтай жаңа қамтамасыз ету кішкене мүмкін болмай отыр. Мәселен, былтыр осындай төтенше жағдай жарияланғаны белгілі. Сол кезде 10-нан аса қала тұрғынына комиссия шешімімен түрлі деңгейде өтемақы төленген. Кешеден бері еріген қар суын сорғызу жұмыстары жалғасуда. Ал қарапайым халық жағдайдың бұлай ушығына шенеуніктерді кінәлап отыр. Төтенше жағдайлар басқармасының өкілі табиғаттың тосын мінез танытуына әркез дайын болғандарын айтады. Алайда қаңтардағы жауын мен одан кейінгі аяз тоңның қатайып, күн күрт жылынғанда ылғалдың жерге сіңбей қалуына себеп болған. Мұндай мәселе 10 жылда бір мәрте қайталануы мүмкін, себебі су жерге сіңбей жатыр. Сол себепті кәріз коллекторы арқылы ғимаратқа кірген су жоғары көтерілуде. Маман техниканың аздығы да жұмысқа кедергі келтіргенін айтады. Көп жағдайда су соруға арналған техника жекенің қолында жүр. Кешелі бүгін олар да бағаны аспандатып қара халықтың емес құлқының қамын ойлауда. Мәселен, бұған дейін 5000 теңгеге қызмет көрсетіндер ақына 10-15 мыңнан бір шығарған. Мұнда шенеуніктер жоққа шығара алмай отыр. Эвакуациялық пунктке келушілер де бар екен. Олар туралы алдағы уақытта ақпарат берілетін болады. Жалпы төтенше жағдайға байланысты цифрлардың сағат сайын өзгеріп отыратын хабарларыңызға саламыз. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК ақыркегі телеарнасы. Бүгін ертемен Батыс Қазақстан облысындағы ахуал бойынша шұғыл штаб отырысы өткізілді. Оған аймақ және қала әкімдігі, төтенше жағдай департаменті, аудан әкімдері қатысты. Отырыста су тасқынына байланысты жауапсыздық танытқан бірнеше қызметкерге сөгіс жарияланды. Өңірдегі тілсіз жау ахуалы жайлы Айдос Мәлікұлы айтады. Қар суына жаңбыр араласып, Батыс Қазақстан облысына тасқын су қаупі төнді. Жауын шашынның мөлшерден тыс көп түсуі, ауа райының күрт жылынып, қардың еруі апатты жағдайға әкелді. Кешелі бері өңірде төтенше жағдай орын алуда. Осы жағдай бойынша Батыс Қазақстан облысы әкімі тасқын судың алдын алу үшін облыстық жедел штаб отырысын өткізді. Шұғыл жиында аудан әкімдері мен төтенше жағдай департаментіне тасқын судың алдын алу шаралары міндеттеліп, тапсырмалар берілді. Мен бір жерде қала әкіміне қатан сөгіс жариялаймын. Және де екі департамент басшысы Айгүл Әділгерейқызы мен Гүлнар Мақсұтқызына ескерту, кешегі кезекшілік болмады. Мекемелерде ешқандай жаңа жауапты адамдар болған жоқ. Сонымен қатар жаңа балалар ауруханасының басшысын жұмыстан босатуды тапсырамын. Сонымен қатар өңір басшысы күндіз-түні кезекшілік қоюды міндеттеді. Ең қауіпті Бударин каналы бақылауға алынды. Шалғайда жатқан аудан ауылдардағы ахуал туралы сағат сайын ақпараттандыру тапсырылды. Аудан әкімдеріне, төтенше жағдай департаментіне қазсушар мекемесімен байланыста болу, қажетті техника берілуін тапсырды. Және ауылдарды азық-түлікпен қамтамасыз ету қадағалануда. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басшысына қаланы газ, электр, сумен қамтудағы кемшіліктері үшін ескерту жасалып, бұл мәселе бақылауда болатынын ескертті. Әкім өз сөзінде кеше бірқатар әлеуметтік нысандарға су кіргенін атап, тасқын кезінде өз жұмысына салғырт қараған департамент басшыларына қатаң сөгіс жариялады. Ешқандай жауапкершілік жоқ. Қалай жандарыңыз ашымайды? Мен түсінбеймін. Бір ай мерзімде шаруа шешілмейтін болса, жұмыстан бәрін босатыңыздар. Басқа адамдарды алып келеміз. Екі орынбасарды жұмыстан босатыңыздар. Бір ай срок мотопомпалар болмайтын болса, жерде қалпына келтірмейтін болсаңыздар, бәріңіз жұмыстан кетесіздер. Басқа адам табамыз біз. Бұл ескертулер орындала ма, әлде айтылған жерде қала ма, ол уақыттың еншісінде. Штаб отырысынан кейін аймақ басшысы қауіпті аумақтарды аралап, жағдайды көзімен көрді. Батыс Қазақстан облысындағы ахуал тәулік бойы ерекше бақылауға алынды. Айдос Ашкенов, Нұрлан Қонашев, Асылбек Абекенов, ТДК ақыркегі телеарнасы.
Батыс Қазақстан облысы Бөкей ордасы Мұратсай ауылында оқитын 11-ші сыныптың оқушылары Орал қаласына барып, ақыл ОБТ тапсыру үшін трассаға дейін трактормен тасымалдағандар сөгіс алды. Аудан әкімі Нұрлыбек Жасқарайұлының айтуынша, Мұратсай ауылының әкіміне сөгіс берілген. Ал Бөкей ордасы білім беру бөлімінің басшысы Омарова Нұргүл Ахмедияр Құсайынов атындағы мектеп бөбекжай кешенінің директорына осындай жаза тағайындаған. Және учаскелік полицияға да қатысты тәртіптік жаза қолданылатын болды. Оралда орталық көшелердің бірінде жолдың жайы сыр беріп, шұңқыр пайда болған. Бұл көріністі қала тұрғындары әлеуметтік желіде жариялады. Асфальт жабындысының опырылып түсуіне не себеп? Арнамыздың түсірілім тобы анықтаған болатын. Бұл көрініс 27-ші наурыз күні түсірілген. Депо көпірі маңында Әбілқайыр хан даңғылын Карбышев көшесімен жалғайтын жолдың асфальт жабындысы опырылып түскен. Желі қолданушылары бұл оқиғаға қатысты түрлі болжам жасауда. Бірі жол салу жұмыстары сапасыз жүргізілгенін сынаса, енді бірі ауа райының әсерінен екенін айтқан. Қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімі мамандарының айтуынша, орын алған жағдайдың себептері анықталуда. Хабарлама түскен бойда патрульдік полиция қызметкерлердің көмегімен жолдың бөлінген бөлігіне арнайы белгі қойылды. Мердігермен байланысып, жұмысшылар жолды қайта жөндеп жатыр. Асфальт жабындысының құлау себебін анықтайтын боламыз. Жалпы Әбілқайыр хан даңғылында коммуникациялық коммуналдық желілер орналасқан. Мұнда жөндеу жұмыстары жиі өтеді, сондықтан техникалық шаралардың әсері болуы мүмкін. Карбышев көшесіндегі жолдың асфальт жабындысы опырылып түскені жөніндегі ақпарат әлеуметтік желіде лезде тарады. Артынша қалалық әкімдік жол қалыпқа келтіріліп жатқаны жөнінде хабарлаған еді. Біз дәл қазір оқиға орнындамыз. Көріп тұрғандарыңыздай жұмысшылары шұңқырдың орнын битуммен толықтырған. Бұл аралықта көлік қозғалысы шектелмеді, тұрғындар зардап шеккен жоқ. Облыста жауын шашының мол түсуіне байланысты сала мамандары күшейтілген режимде жұмыстануда. Ерген қар суының әсерінен қатынас қиындағаны белгілі. Қала көшелерінде ойдым-ойдым шұңқырлар пайда бола бастады. Алда аймақтағы жолдың жайы жөндеу жұмыстары туралы қосымша ақпаратпен бөлісетін боламыз. Айым Сүлейменова, Олег Писаренко, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. Оралдағы Құрманғазы 165 және Мұхит көшесі 97 мекен жайындағы көп қабатты үйдің тұрғындары шатырдан кірпіш құлап жатқанын айтып шағымданды. Олардың айтуынша пәтер иелері кооперативі ешқандай жұмыс жасап жатқан жоқ. Бұл көп қабатты жатақхананың кірпіштері құлап жатқанына бір жылдан аса да, пәтер иелері кооперативі еш әрекетсіз отыр деп қынжылады тұрғын жай иелері. Олар қауіпті жерді лентамен қоршап қойған. Бір жылдай болып қалды. Бұны кім қарап жатыр? Шағымдандыңыздар ма? Өздеріңіз көріп тұрғандай, қазір құлаған кірпіштер әр жерде шашылып жатыр. Тіпті бұл маңмен өтудің өзі үрей тудырады. Ал бұл осы аудандағы Мұхит көшесі 97-ші үй. Мұнда да осы мәселе. Үйлерінен қорқып шығатын халық жоғары жақтан құлаған кірпіш басымызға түсеме деп жүрексінумен күн кешуде. 2-3 жыл болды. Ана жоғарыдан тас құлады. Хорошо маған түскен жоқ. Мен кешкаға барбайтын, олар қыстырғанда жоқ. Мәселенің шешімін білмекке әкімдікке бет алдық. Мамандарға бұл жайт таныс екен. Аталған мекенжайдағы тұрғын үй апаттылар санатына жатпайды. Ал пәтер иелері мұндай жағдайда өз қаражаттарына жөндеу жұмыстарын жүргізуі тиіс. Сол себепті мәселені мемлекеттік бағдарламаға қатысу арқылы шешу қажет. 2023-2029 жылдарға арналған тұрғын үй коммуналдық инфрақұрылымды дамыту тұжырымдамасына сәйкес 0% жөндеу жұмыстарын жүргізуге болады. Оған қатысу өте қарапайым және үйелері қажетінше жаңғыртуды ғана жасай алады. Тек пәтер иелерінің келісімімен құжат жиналса болғаны. Осы бағдарлама арқылы күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізе алады. Бұл бағдарламаға қатысу үшін ең басты тұрғындардың 3-2 келісімі керек. Жаңа 70% тұрғындардың келісімі болу керек. Жиналыс хаттамасымен рәсімделген. Сондай-ақ үйдің барлық құқық белгілеуші құжаттары түгел болу қажет. Бағдарламаның бұл негізгі шарты болып табылады. Өз кезегінде бұны тұрғындар көп жинай алмай, уақыт
сөз болып жатады. Ол дейтін құқық белгілеуші құжаттарға бірінші үйдің жер актісі жатады, жер бөлу туралы әкім шешімі болу қажет, сондай-ақ техникалық құжаты болу қажет, сонымен қатар кондоминиум объектісін тіркелгендігін растайтын анықтама болу қажет. Облыс орталығында бұл тұжырымдама арқылы 20-дан аса көп қабатты үйге жөндеу жүргізілген. Тек уақыт жоғалтып алмау қажет. Себебі құлаған кірпіш үстіне түсіп бақилық болғандар қатарының аз емес екенін де ұмытпау керек. Естеріңізге сала кетеміз, Оралда екі адамның басына жоғарыдан құлаған тас түсіп, ауыр жарақаттан бақилық болған еді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК Ақыркек телеарнасы. Алматы облысында қылмыстық топ жүк көліктерін елге заңсыз кіргізіп, заңдастырған тергеу барысында жалған құжаттарды пайдалана отырып, есепке қойылған заңсыз 45 жүк көлігі мен тіркеме Қазақстанға кіргізілгендігі анықталды. Сайып келгенде кедендік төлемдер мен тіркеу ақысын төлемеу салдарынан мемлекетке жалпы сомасы 385 миллион теңге залал келтірілген. Сотқа дейінгі тергеп-тексеру материалдары сотқа жолданды, тергеп-тексеру жалғасуда, өзге ақпарат қылмыстық процесті кодекстің 201-ші бабына сәйкес жариялауға жатпайды. Қаржылық мониторинг агенттігі экономикалық контрабанды үшін заңмен жауапкершілік көзделгенін ескертеді. Сондай-ақ агенттік экономикалық құқық бұзушылықтар жайлы АФМ Insider Telegram бот арқылы хабарлау мүмкіндігі барын еске салады. Бүгін халықаралық театр күні. Хассұлудың көз жасындай мөлдір өнер театрдың меншікті мерекесі. Халықаралық театр күні бұл театр қайраткерлерінің ғана емес, күллі өнер сүйер қауымның мерекесі. Ұлы өнердің ұлықталар күні. Халықаралық театр күні ұлы өнердің ұлықталар күні. Театр киімілгіштен басталады деген тәмсіл бар. Әрине, бұл пікірде көрермен мәдениеті туралы астарлы ой жатқаны аян. Мәдени рухани құндылық эстетикалық тәрбиені де осы театр сахнасынан ұғынасыз. Сондықтан да болар, театр өнері саф өнерге бағаланады. Театр Хассұлудың көз жасындай мөлдір өнер деген аталы сөзді ұлы жазушы Ғабит Мүсірепов айтқан болатын. Осыдан артық айту мүмкін де емес. Театр бекзат, болмысты нәзік, ақсүйек өнер деп айтуға болады. Бүгінгі халықаралық театрлар күні ресми түрде бекітілмегенмен жалпы әлемдік деңгейде атап өтіледі. Театр күніне орай Атамекен жастар музыкалық театры белгілі тұлға әнші-композитор Ескендір Хасанғалиевтің жастық шағы туралы «Асыл арман» мюзиклін сахналамақ. Дәл қазір «Асыл арман» музыкалық қойылымына әзірлік жүруде. Бұл қойылым осыдан 11-12 жыл бұрын қолға алынған жалпы. Осы жылдар аралығында жер-жерден білікті мамандар шақыртылып, жан-жақты зерттелген. Бүгін ғана ол көрерменге жол тартты. Қойылымның ерекшелігі сахнада бір мезетте 100-ге жуық адам өнер көрсетеді. Және мюзиклдағы әуен оркестрдің сүйемелдеуімен әндер жанды дауыста орындалады. Халықаралық театр күнімен барша театр қызметкерлерін, театр өнер майталмандарын құттықтаймын. Бұл Атамекен жастар музыкалық театры осыдан 4 жыл бұрын құрылған, ал бүгінгі күнге символикалық тұрғыда Ескендір ағамыздың өмір мен шығармашылығы туралы жайында «Асыл арман» атты қойылымымызды ұсынғалы отырмыз. Менің осы Оралға келгеннен кейінгі алғашқы жұмысым ұжыммен, оның үстіне ұжым жаңадан жасақталды. Сондықтан бүгінгі театр мерекесіне орай біздің алғашқы жұмысымызды көрермендерге ұсынғалы отырмыз. Мерекені басқалай атап өтпеуді ұйғардық. Деректерге сүйенсек, тұңғыш театрлық қойылым біздің дәуірімізге дейін 2000 жарым жыл болған. Алғашқы театрлық ойын Мысырда қойылыпты. Кез келген елдің мәдениеті көрініс тауып, тарихынан сыр шертетін киелі сахнаның арғы жағы мен бергі жағындағы қызметкерлер жаппай мерекелейді театр күнін. Айдос Ашкенов, Нұрлан Қонашев, Асылбек Абекенов, ТДК Ақыркекі телеарнасы. Ерке сылқым сән үйі Орал қаласы бойынша талғамға сай киімдердің кең таңдауын тиімді бағамен жалға беру қызметін ұсынады. Өзінің хас шеберлерінің қолынан шыққан киімдер мен әшекей бұйымдардың кез келгені сіздің көркіңізге көрік қосып, мерекеңіздің сәнін арттыра түседі. Біле білсек, қазақтың ұлттық киімдерінде өзге халықтарға ұқсамайтын ерекшеліктер көп. Бір ғана ою өрнектің өзінен халқымыздың арғы бергі тарихынан сыр шертер қаншама көріністі байқауға болады. Көнеден бүгінге жеткен сол киімдеріміз өзінің әсем әрі ыңғайлы пішінімен әлі де сұранысқа ие.
Ерке сылқым сәнеге алғаш рет 2012 жылы ашылып, бас филиалы Асем Атырау өңірінде ұлттық этностильдермен көпшіліктің жоғары бағасына ие болды. 12 жылдан бері көпшілікке ұлттық нақыштағы сапалы киімдерді ұсынып келе жатырған сәнеінің бөлімшелері қазіргі таңда Атырау қаласынан бөлек Орал, Ақтөбе мен Ақтау қалаларында орналасқан. Жоғары талғамға сай тігілген қыз ұзатуға, сырға салу рәсімдеріне арналған жүзден аса қазақы көйлек, бір-біріне ұқсамайтын камзол, кәжекей мен сәукелелер көздің жауын алады. Онымен қоса тапсырыс беруші мата түрлерін таңдап, өз қалауынша киімдерді Атырау қаласында орналасқан шеберханадан тіктірте алады. Одан бөлек ер адамдар мен балаларға арналған қазақи нақыштағы киімдер топтамасы да бар. Әрбір қалыңдық өз өмірінің осы бір ерекше күні ең әдемісі болып көрінгісі келеді. Және оның ұсыныс түспес бұрында ойлаған арманы болуы мүмкін. Сондықтан үйлену көйлегін таңдау маңызды. Ерке сылқым сән үйі мамандары дұрыс таңдау жасауға көмектеседі және ең жақсы үлгілерді көрсетеді. Бұл жерде қалыңдықтың сымбатына сай келетін той көліктерінің 170-ден аса түрі жалға беріледі. Элиталық той көліктер қайталанбайтын дизайнмен ерекшеленіп, нәзік жандарулардың көңілінен шығатыны сөзсіз. Сонымен қатар Ерке сылқым сән үйінде бүгінде керемет жеңілдіктер қарастырылған. Керемет акция бар. Сол бір ғана 180 мың теңге бір сумманы төлеп, сіз барлық услугын аласыз. Яғни той көлегін, ұзату көлегін, сырға салу, шай көлектерін және де жаңа фотосессия аласыз. Барлығы сол бір сумаға кіреді. Фотосессияны бізде мұнда әдемі локациялар бар. Қазақша стилде және де қазіргі заманауи стилде локацияларымыз бар. Сол локацияларда және де сол локацияларда жасаңыз болады. Өз ісінің хас шеберлерінің қолынан шыққан киімдер мен әшекей бұйымдарының кез келгені сіздің көркіңізге көрік қосып, берекеңіздің сәнін артыра түседі. Дана Келебаева, Олег Писаренко, Нұрлан Шамгонов, ТДК Қырық телеарнасы. Бүгінге келіп түскен жаңалықтар легі осындай болды. Кешкі сағат 19:30-да өзекті бағдарламасын жіберіп алмаңыздар. Эфир тізгіншісі Жандос Хамза. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болайық. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан. Коке Кейзет. 170 мың теңгеге дейін қолма-қол ақшамен 170 теңгеге 30 күнге дейін шағын несие рәсімдеңіз. Мекенжайы бойынша Құрманғазы көшесі 167, Құрманғазы көшесі 80, солтүстік шығыс 47-2, Жәңгірхан көшесі 18-2. Тенго, көке, немесе хавадан 20 мың, 170 мың тенге аралығында шағын несие алыңыз. Және әлем бойынша саяхатты ұтып алыңыз. Ұтыс ойыны әр апта сайын.